Сырым Датұлының даналық сөздері. Ешкісі семіз қойарық мал сорлысы, топырағы сортаң су ащы жер сорлысы, әйелі семіз ер арық ел сорлысы. Қарадан хан болсам, халқым қалаған болар. Айырдан нар болсам, атам жараған болар. Жоқтан бар болсам, құдайым қараған болар. Азамат жетім болмайды, халықтан болса панасы. Халық жетім болмайды, басшы болса данасы. Кәрінің үш түрі болады. Біріншісі қадірлі қария, екіншісі қазымыр кәрі, үшіншісі қадірі жоқ қыдырма шал. Ағаңнан айырылсаң, қанатыңның қайырылғаны, әкеңнен айырылсаң, асқар тауыңның шағылғаны, сүйген жарыңнан айырылсаң, жапырағыңның қуарғаны, анаңнан айырылсаң, ағып жатқан бұлағыңның суалғаны. Халық көл, хан құс. Табалдырықтан биік тау жоқ, жаман ағайыннан асқан жау жоқ. Мен ағайынды екеумін, біреуі өзім, екіншісі халқым. Ат шабысына қарай шабады, ер намысына қарай шабады. Дәурені озса, жасы жеткені болар, қамқа тозса, күтімі кеткені болар. Отындық ағаштан оқтық мүсін шығады. Бір аяқ сусын екі кісінің құны, су табылмаса шөлдеген өледі, ұяттан тауып бермеген өледі. Біреудің түйе жаятын кісісі жоқ, біреудің намаздан басқа ісі жоқ. Суатпын деп мақтанба, су жаманы суат, басынан соқпақ кетпейді. Қазықпын деп мақтанба, мүлік жаманы қазық, басынан тоқпақ кетпейді. Таудан биік көңіл бар, теңізден терең ғылым бар, оттан бетер қайғызар. Ата тұрып ұл сөйлесе, ер жеткені болар, ана тұрып қыз сөйлесе, бой жеткені болар. Назар аударып қарағандарыңызға рахмет. Сырым Датұлының қай сөзі ұнағанын пікірге жаза кетіңіз.